Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде ғылым қызметкерлері күніне арналған салтанатты шара болды. Мерекелік жиында ғылым саласының дамуына үлес қосып жүрген бірқатар университет ғалымдары марапатталды. Елімізде соңғы жылдары ғылым саласына айрықша көңіл бөлінуде. Мемлекет тарапынан қайтарымсыз гранттар беріліп, түрлі бағыттағы инновациялық жобалар жүзеге асырылуда. Мәселен, химия ғылымдарының кандидаты Нұрбол Аппасов шетелдік ғалымдармен бірлесіп, әлі күнге дейін емі табылмаған Альцгеймер, Паркинсон ауруларына қарсы препарат дайындау үстінде. Енді бұның мақсаты мысалы флавоноидтар бізде жергілікті өсімдік жантақтың құрамында кездеседі. Бірақ ол тек қана жантақ емес, көптеген басқа да өсімдіктердің құрамында кездесетін фитоматериал болып табылады. Бірақ оның кемшілігі суда ерімейді. Сол себепті біз жаңағы наноматериалмен байланыстыру арқылы оларды суда еритін формаға келтіріп, және гематоэнцефалический барьерден өтіп, мынау ауруларды қоздыратын негізі дұрыс емес құрылымдағы ақуыздар болып табылады. Олар амилоидты фибрилдер. Сол амилоидты фибрилдерді болдырмай, түзілуін болдырмай, сөйтіп жаңа аурулардың алдын алады. Сол бағытта біз қазір өзіміздің заттарымызды синтездеп алдық. Енді біз химик болған соң, біз биологиялық, нейробиологиялық зерттеулерді бізде жүргізуге мүмкіндік жоқ. Сол себепті біз алған заттарымызды еуропалық әріптестерімізге жібердік. Мысалға мен өзім өткен жылы Нидерланды елінде болып, нейропласт ғылыми зерттеу орталығында болған, сол жерлерде осындай нейробиологиялық бағытында зерттеулер жүргізіп жатыр. Біздің енді алған қосылыстарымыздың жетістіктері алдағы уақытта өзінің нәтижесін береді деп сенеміз. Тағы бір жаңалық. Университет ғалымдары алдағы 3 жылда халықаралық Түрк академиясымен бірлесіп, оғыздардың астанасы болған Жанкент қалашығына археологиялық қазба жұмыстарын жүргізбек. Себебі бұл көне шаһардың әлі де ашылмаған сыры көп, қойнауында талай тарих тұнып жатыр. Оғыз археологиясы жалпы Қазақстанда бұл айтамыз ғой, мынау зерттелмеген бағыт. Оғыз археологиясы жайлы біз Жанкентті сол оғыз археологиясының бір эталонды үлгі ретінде тұтатын бір объектке айналдырғымыз келеді. Себебі Қазақстан бойынша осылай кешенді зерттеліп жатқан оғыз қаласы жоқ. Сол себепті Сырдың бойында одан бөлек бұрынғы деректерде бас аяғы бір 10-ға жуық оғыз қаласын айтатын болған. Енді қазір біз барлау жұмыстарының негізінде, барлау қазбаларының негізінде қазір оғыздың 30-ға жуық қаласы бар екендігін көзіміз жетіп отыр. Бір Сырдың бойында. Алдағы уақытта біз оларды жаңағы айтып отырмын ғой, абсолюттік даталарын алуымыз керек. Яғни пәнаралық зерттеулерді қалған қалаларда да жүргізіп, жалпы оғыз қалаларының санын анықтап, олардың осы оғыз мемлекетінде рөлі қандай болды, қала мәдениетіне қалай үлесін қосты, осы бағыт бойынша біз жұмыс жүргізетін боламыз. Университет ғалымдарының мұнан бөлек суды үнемдеу, күріш қалдықтарын кәдеге жарату сияқты жобалары қолдау тауып, бүгінде жүзеге асырылуда. Осы өңірдегі іргелі университетіміз Қызылорда, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті де әлеуеті көтеріліп, грант қаржыландырумыздың жаңағы бөлігі көтерілді. Одан кейін ғалымдарымыздың да әлеуеті жоғарылап, қазір біздің де жас ғалымдарымызға өте жақсы қолдау болып жатыр. Одан басқа біздің өзіміздің университетімізде ректордың гранты бар. Жас ғалымдарды 40 жасқа дейін қолдау үшін уже 2 жыл болды. Біз 10 миллион көлемінде грант беріп келе жатырмыз. Өңірдің әр түрлі салаларының зерттеуге арналған. Салтанатты шараға облыс әкімінің орынбасары Нұрымбет Сақтағанов қатысып, ғылым қызметкерлерін мерекемен құттықтады. Салада жемісті еңбек етіп жүрген ғалымдарға құрмет көрсетті. Мерекелік жиында экономика ғылымдарының кандидаты Алмагүл Әбдімомынова мен археолог Әзілхан Тәжікеев отандық ғылым және жоғары білім саласында абыройлы еңбегі мен елеулі жетістіктері үшін министрліктің төсбелгісімен марапатталды. Әкімдер Жолтаев, Бауыржан Қожамаратов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.